Дассор қазақ мұнайының алтын бесігі болғанымен, бұл өлкеде өзекті мәселе көп. Аурухананың жылу жүйесі істен шыққан. Көпірдің жоқтығынан тұрғындар 9 жолдың торабында толассыз қатынайтын поездардың арасымен жанын шүберекке түйіп өтуге мәжбүр. Қаңтардың қақаған қысына қарамастан халықпен кездесуге келген Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбекке осы мәселелерді халық айтқан болатын. Елдің жанына батқан проблемаларды мұқият тыңдаған мәртебелі мейман жауаптыларға тапсырма берді. Жергілікті билік оған құлақ асты ма? Осы сұрақтың жауабын білу үшін Нұр Отан партиясы Атырау облыстық филиалының партиялық бақылау комиссиясы Мақат және Қызылқоға ауданына тексеріспен барды. Нұрислам Ғұмар айтсын. Ең алғаш мұнай игеріле бастаған Мақат өлкесінің қойнауы қаралтынға бай болғанымен мұнда қордаланған әлеуметтік мәселе көп. Қақаған қаңтарда Нұрсұлтаннан аттелетіп келген Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек осы ауданға беттеген еді. Мәртебелі мейманмен кездесуге жиналған халықтың қарасы қалың болды. Жиналған жұрт Дассор елді мекенінде 2006 жылы республикалық бюджет қаржысына салынған ауруханадағы жылу жүйесінің проблемасын айтқанын, қыс түссе емдеу мекемесінде жылудың жоқтығынан дәрігерлер науқастарды сыртқы киіммен қабыл қолдауға мәжбүр түн. Бұл мәселені партиялықтар қолға алды. Ізін ала жылу жүйесі орнатылды. Туамен мына бөлік-бөлік контейнер жылу қазандықтың өзі бөлек сатып алынды. Сосын горелкалар бөлек сатып алынды. Ну, 4 600 000-ге екі мәселе. Айта-айта осы контейнерде көп айқай болды. Халық дейді, мына больницаға кіре алмайды, іші мұздай. Дәрісін, ана егетін дәрісін қойнына тығып кетеді. Содан кейін біздер күш салып мен вообще мына халық үшін жұмыс жасаймын деп бұлармен келісіп жүрдім талай. Ақырында осы контролды әкеліп қойды. Мына контролды қойғаннан кейін халыққа жылу пайда болды. Еңкейген қариясы бар, еңбектеген баласы бар ауданды қақ бөліп тұрған шойын жолдан жанын шүберекке түйіп жүгіріп өтуге мәжбүр. Демек шұғыл түрде көпір керек. Жазатайым оқиға болуы мүмкін әбден. Шамамен 1000-ға жуық адам бар Бірлік ықшам ауданының тұрғындары осы тораппен сағат сайын толассыз қатынайтын пойыздардың арасымен рельстерді кесіп өтетінін айтты партия жетекшісіне. Артынша проблема да шешілді. Елең алаң болған ел үшін шойын жолға қауіпсіздік белгілері қойылып, арнайы өткел орнатылды. Біздің заманымызда бұл болған жоқ. Біз шүгірумен өттік. Ана жоғарыда перезе болған жоқ, төмендегі перезе жұмыс жасадық. Баламыз болмағанменен немереміз әйтеуір осы жақтан келетін еді. Енді еш алаңсыз отыратын болдық. Сонымен қатар партия өкілдері Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында салынып жатқан Ақтөбе Атырау Астрахан тас жолының Қандағаш Мақат учаскесінің жай күйімен танысты. Автокөлік жолының жалпы ұзындығы 893 шақырым болса, оның 552 шақырымы Атырау облысы аумағымен өтеді. 2018 жылы бастау алған жобаға 225 адам 143 техника жұмылдырылған. Мекеме қызметкерлерінің айтуынша тас жол 2020 жылдың қараша айында бітеді деп жоспарлануда. Реконструкция өтіп жатыр, жаңа екінші неге айналдырып, екінші категорияға айналдырып жатыр. 418 километрден 458 километрге дейін 40 километр, ені 9 метр болады. Стоимостта 9 миллиард 082 миллион. Партиялық бақылау комиссиясы барған келесі нысан жастар орталығы. 90 айында басталған құрылыс жұмыстарына 170 миллион теңге бөлінген. Бекітілген жобалық құжаттамаларға сәйкес нысан тамыз айына дейін ел игілігіне берілмек. Қайта-қайта жаңағы бұзылатын болса, сапаны қамтамасыз етпейтін болса, біздер ұсыныс береміз сіздің компания жөнінде. Келістік қой, келістік. Келесі болашақ өздеріміздің кәсіп бизнестеріміз болашақта тендерге түсесіздер, мынандай созылып, мынандай сапа болмайды деп ойламаймыз. Бәрі ойдағыдай, өздеріңіз айтқандай бәрі дұрыс болады деп сенейік. Бірақ жаңағы құрылыс кестесі бойынша бәрін уақытында бітірейік. Сондай ақ медицина қызметкерлері күні қарсаңына аудан жұртшылығына жедел жәрдем көлігі де табысталды. Жаңа автокөлік науқасқа алғашқы көмек көрсету құрылғыларымен толық жабдықталған. Кент тұрғындары бастар ауырып балтыры сыздай қалған жағдайда жедел жәрдем шақырту күрделі мәселе болып келген еді. Ендігі уақытта орталық аурухананың жаңа жедел жәрдем көлігі науқастарға жедел көмек көрсететіні анық. Бізге жедел жәрдем
қосымша көлігі қажет болды. Өйткені бір бригада дастан мақаты екеуді алсын жетенмей. Сондықтан партия төрағасын бірінші орынбасары Бауыржан Қыдырғалиұлы Байбек Мырза келгенде 28-ші іссапарында соны пайдаланып біз өтініш бергенбіз. Ол кездесуде облыс әкімі Досмұхамбетов өзі қатысты. Риза болып тұрғанымыз сол біздің негізіміз далада қалмай қамқорлықтарын көрсетіп сайтушы органдар жаңағы. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбектің қаттамалық тапсырмасына сәйкес партиялықтар аудандағы мердігерлермен кездесуде атқарылған жұмыстардың барысымен танысты. Құрылыс нысандарының кемшілік тұстарын айтып, сала мамандарына нақты тапсырмалар берді. Нұрислам Ғұмар, Айбек Ғалымов, Атырау телеарнасы.